Атырау қаласында үшінші ұлттық құрылтай басталды. Алқалы жиынның бүгін екінші күні. Еліміздің әр өңірінен келген құрылтай мүшелері ел дамуының бағыт-бағдарын айқындайтын өзекті мәселелер талқылауда. Атап айтқанда, қазақ тілінде шығатын ғылыми мақалаларды ынталандыру үшін биылдан бастап қаржылай қолдау механизмін қарастыру, Сарайшық музейіне ұлттық деңгейде маңыз беру, ұлттық спортты дәріптеуге қатысты ұсыныстар берілді. Сондай-ақ келелі басқосуда азаматтық қоғам, мәдениет, өнер, руханият, білім және ғылым, әлеуметтік-экономикалық және аймақтық даму тақырыптары талқыланды.